Қазақстаннан барған студенттер Алясқарда жаңағы Яғдади дейді колледж, одан кейін барып Сәнәуи дейді, оны институт деп айтамыз бізде, одан кейін Кулияди Джамиа, ол университет, соны оқиды. Бұның барлығы негізі 10 жыл болып сабылады. Сондықтан біздің студенттеріміз осы жақтан баратын жалпы осындағы медреселерді және Нұрмұбаракты оқып бітірген және білімдерін ары қаратай жетілдіру мақсатында барған студенттеріміз осы Қазақстан мен Мысыр арасындағы келісім бойынша дипломмен баратын болса, жаңағы университетке бірінші немесе екінші курсқа түсуге мүмкіндігі бар қазір. 5-6 жылда оқуын тәмамдап қайтуға мүмкіншіліктер қаралған. Жалпы ол жердегі мамандықтары фиқ дейміз, шариғат және тәпсір, хадис сияқты факультеттері, жаңағы уағыз насихат дегенде тұрақ факультеттері бар. Біздің Қазақстаннан барған басым көпшілік студенттеріміз осы діни факультеттерде оқиды. Талаба қауымдастығының берер жақсы тұстары Қазақстаннан барған студенттерді сол бір жерге жинау қиындықтарын және құжат мәселелерін бір жол реттікке салып отыру мақсаты. Егер де біздің студенттеріміз бен мұсылмандар діни басқармасының арасындағы қарым-қатынас тығыз байланыс орнайтын болатын болса, демек біздің жастарымыз ол жердегі салт-дәстүрімізді ұмытпайтын дұрыс бағытта тәрбиеленуіне үлкен септігі тиеді деп білемін. Еліміздегі үлкен имамдарымыз, ұстаз ғалымдарымыз осы Қазақстанда еңбек етіп жүрген сол Алясқардың түлектері сонда бітіріп келген. Демек ол жақта оқуды шыңдай түсіру үшін керек. Ешқандай бұл жақтан негізін қалап алмай, медреселерімізді жаңағы Нұрмұбарак университетін оқымастан өз алдына бейресми баратын болса, әртүрлі қауіп-қатерлерге, жаңағы әртүрлі жағдайларға тап болуы мүмкін. Біріншіден ол жердегі оқу орнына қабылдана алмау қаупі бар. Және виза мәселесі қиын болады ол жерде. Ал ол жерде студент не істейді? Барған соң ресми қабылданбаған соң бейресми тұрған марказ дейді жаңағы араб тілі орталықтарына оқып, сол арқылы жат ағымға мүмкін кетіп қауіпі бар. Талаба сол үшін дұрыс құрылды.